Армысыздар киносүйер қауым, эфирде ашық көрсетілім бағдарламасы, студияда жұмыс жасайтынмен киносыншы Гүлзат Көбек. Бүгінгі бағдарламамызда талқылайтын фильміз Қалықбек Салықовтың «Балкон». Студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда арнайы психолог маманы келіп отыр. Мейірім Ерболатқызы, қош келдіңіз. Және өнертанушы маман Сәкен Тұрдиев. Енді фильмді өздеріңіз көріп шықтыңыздар. Бұл фильм Олжас Сүлейменовтың поэзиясының желісімен түсірілген. Енді өнертанушы маман ретінде Сәкен, өзіңе заңды сұрақ қойғым келеді. Неге балкон? Бұның бейнелік мағынасын фильм ашалды ма? Мен ойлаймын, осы киноның өзінде, мысалы, көрсетеді ғой, нағыз жақсы бір кадрлар сол киноның өзінде көрсетеді. Жас жігіттер балконда отырып, өмір қалай өтіп атыр, соны көріп отыр да. Сол ойлайым, осы мағына негізі, сол терең мағына, осы терең ой, балкон деген, сол жас жігіттер осы өмір қалай өтіп атыр, соны көрсетеді, сол осы кинода. Негізі киноның тақырыбының өзі сол бір дәуірді көрсету. Киноның басында 80-ші жылдарын көрсетеді, 80-ші жылдарын аяғы, 88-ші жылы. Бірақ бас кейіпкер өзінің жас кездерін еске алады, 50-ші жылдары. Бірақ 50-ші жылдары біз білеміз, тура сол киноның өзінде Сталин суретін жақсылап көрсетеді кейбір жерлерде. Сол 53-ші жылы Сталин қайтыс болады, оны біз жақсы білеміз. Сол соғыстан кейін қиын заманды көрсетеді, жас жігіттер қалай өмір сүрген, нағыз ол жерде батылдық жігіттер қандай болған, қандай заңмен өмір сүрген, дала заңы, негізі балкон, балкон негізі қалай бізде, ол үйдің сырты ғой. Біз үйдің ішінде отырамыз, бірақ балкон деген ол далада. Осы киноның өзі тура даланың өмірін көрсетеді. Аула, қалай жігіттер өмір сүрген, дала заңын көрсетеді, нағыз. Аула заңы, ол заң жазылмаған, еш жерде таба алмайсыз. Бірақ біз киноның басында керемет сондай бір төбелес көреміз, жақсы. Бірақ бәрі заң бойынша. Екі басты кейіпкеріміз, достар. Достар, иә. Екеуі жаңағы балкон, қазақша айтқанда, қылтимада отырады. Сонда біз соларды көше, ауладың тыныс тіршілігін бақылайтын, жоғарыдан отырып, солардың көзқарасында сол заманның тынысын көрсететін бір объект ретінде балконды қарастыра аламыз ғой, иә? Енді психолог маманнан сұрағым келеді. Басты кейіпкер жай кейіпкер емес бұл фильмде. Осы Айдардың енді арнайы маман ретінде психологиялық портретін, мінездемесін берсеңіз, қандай кейіпкер? Енді Айдарды мен балкон фильмін көрген кезде жақсы кейіпкерлер керемет тамашалап, әдемі көріністі көрсетіп берген негізі. Мынау Айдардың, қарап отырсам, әкесімен шешесінің жоқтығын көрсетіп тұр ғой ол жерде. Өзінің сол бала кездегі күйзелісі, бала кездегі жаңағы қиындықтары, өзінің отбасында, жаңағы көршілерінде, тағы да қоғамдық орталарда қалай дамылатыр, адамдар қалай өсіватыр, соған байланысты өзі бір ой түйіп, сол балконда отырып, бір қара бақылап отырады сияқты. Сол қиындық ең соңына келген кезде барлығын дұрыс шешіп аяқтайды ғой жаңағы фильмнің соңында. Енді қиын балалар негізі отбасынан басталады ең бірінші. Енді толық емес отбасында өсіп жатыр ғой. Аха, толық қанды отбасы емес. Сол себептен түрлі психикалық жаңағы стресс, депрессия деген нәрселердің бәрін өзінің басынан кезең-кезеңмен өткізіп келе жатыр. Көше заңы деп нақтылап айтсақ болады. Енді түсінікті ғой, жас өспірім кезінде ер балалар осылай аулада район-районға бөлінеді, үнемі бітпейтін бір ішкі конфликтлар өздерінің заңы, өздерінің түсініктері деп айтсақ болатын шығар. Бірақ үнемі осындай бір топтарда, үнемі осындай қиын мінезді Айдар сияқты балалар соларға бір көшбасшылық жасайды. Осыған бір түсіндіріп айтыңызшы, себептер неде? Өйткені
бір қызық күрделі процесс бұл деген жас өспірімдердің дәл осы кезеңдері? Негізі адамды эмоционалды тұрғыда бөлген кезде интроверт, экстраверт деп бөлінеді ол. Сол кезде ол айдарды мен интровертке жататын сияқты. Да, қылықтары, мінез құлықтары, барлығы. Сол себептен енді ондай балар көшбашылықты жақсы көреді. Басқарғанды жақсы көреді. Өзіне назар аударғанды. Өзіне назар аударғанды жақсы көреді. Көрініп, ерекшеленгенді жақсы көретін балалар. Қарап отырсаң, Айдардың өте жақсы қасиеттері де көп. Көмектесіп жатады, жаңағы бауырмалдылығы, жан ашып, жаңағы нелердің бәріне адамдарға қарап, өзіне бір керемет ой түйіп алып жатады. Өмір болғаннан кейін әртүрлі ситуацияларға ұрынады ғой. Сол себептен ол балалар ең бірінші мынау психика мен физически екеуі қатар жүрсе, барлық қиындықтан тепе-теңдігін балансын ұстап, алға қарай өмірге, болашаққа бағыт бағдарын дұрыс алып кетеді екен. Сол үшін бірінші физически жаңағы айтады, спортпен айналысу керек, қимылдау керек, энергиясын шығару керек. Ондай балалар энергияға толы балалар болып келеді. Соны шығар, мейірімдік жетіспейді ол балаларға. Сол себептен ортасын өзгерту керек, жақсы өзін жан дүниесін түсінетін адамдарын қатарында жүру керек. Тағда. Енді өз баласын бағыттай алмайтын да ата-аналар бар ғой, біз оны да ескеруіміз керек деп ойлаймын. Енді жігіттердің ішкі мәселесін ер азаматтардан артық кім біледі, иә? Өйткені дәл бұл фильмнің көтеріп отырған мәселесі осы көше заңы, жасөспірімдердің ішкі мәселелері. Енді Сәкен, өзіңнен сұрағым келеді. 20-шы аула дейді фильмде, иә? Атау қойып алған өздерінің беделлері бар, және артынан еретін жаңағы тобыр деп айтсақ болады. Өйткені байқасаңыздар, қазір психологтан да сұраймыз, тобыр деген сөзге өте үлкен акцент береді. Не үшін осылай жігіттер бөлінеді? Түпкі мақсаты көздеп отырған не? Мен осына ер азамат ретінде өзіңнен сұрағым келеді, Сәкен. Ол мен айтқандай, ол заң жазылмаған ешерде, ондай заң негізі таба алмайсыз, бірақ ол негізі жазылмаған көше заңы деп айтады. Бәрі сол жігіттің қанында бар нәрсе. Бұл үлкен өмірге репетиция деп айталамыз ғой, иә? Өйткені көшеден өз көшбасшысын шығарады, сосын ауладан әскерін жинайды ғой. Бірақ бұл киноны былай нақты қарасақ, негізі мен ойлаймын, мен ойымша, өз басым ойлаймын, осы режиссер негізі Қалыпбек Салықов киноның басында 80-ші жылдар көрсетеді. Ол заман, ол да қиын заман болған негізі. Ол 88-ші жылы желтоқсаннан кейінгі сол кездер. Әріде ол біздің 91-ші жылдан бастап, біздің тәуелсіздігімізде соға дейін, сол сондай кездер. Сол Салықов, мен ойымша, режиссер осындай бір ой салған. Осы 88-ші жылдары киноның басында көрсетеді үлкен кісіні. Хирург, осы операциям, соң бір жігітті көреді, 20 деген сол татуировка, ол да ойлады, бұл менің құрдасым. Мен осы ауламнан, бұл да 20-шы сол үйден шығар деп, осы кісілер қайдан шыққан? Осы кісілер ертеңгіні біздің мысалы мемлекетімізді көтеретін адамдар түбі қандай деп, режиссер мүмкін сол түбін бізге көрсетеді. Астыртын сұрақ қойып тұр. Сұрақ қойып тұр. Әрине, қатты достықты көрсетеді, сатқындықты көрсетеді. Мысалы, Айдар ауруханадан шыққан кезде көреді, оның жан нағыз досы Тамыры, Женя деген, соның жауымен бірге отырады. Бір ансамбльде джаз ойнап, нағыз сатқындықты көрсетеді. Осындай аула түсінігі, осылай бөліну, әлі де бар ма сол процестерді бақылайсың ба? Жастар қазір ол интеллектуалды, сәл жоғары сана-сезім, ол сонда көрсетеді. Әрі тәрбиенде көрсетеді. Қазір біз, мысалы, психолог айтқандай, Айдарды көреміз, соғыстан кейін, қиын заман. Әкесі мүмкін қайтыс болған, ол көрсетеді ғой, репрессия болып, анасы жоқ.
Апкесі өте қиында, оны психологический модель деп айтамыз ғой, апкесі де өте қиын жағдайда отыр, он күйеу мүмкін соғыста қайтыс болған. Тура сондай тәрбие алған жігіт өте қиын, тәрбиелі. Қазіргі заманда, енді Құдайға шүкір дейміз ғой, ондай емес. Толық семьяда көбінесе өмір сүреді. Қарын тоқ. Бәрі бар. Мектепте де бәрі бар. Қазір компьютерде бар, смартфонда бар. Енді сондай өмірде сәл балдарда көп информация жағынан көп келеді, информация интернеттен көреді. Сөйтіп-сөйтіп балдар дамиды. Ең бастысы аула тыныш болсын дейміз. Аула тыныш болсын, әрине. Енді психолог маманнан сұрағым келеді. Фильмде өздеріңізде жақсы білесіздер. Мектеп жасындағы балалар, жас өспірімдер ғой. Боз балалар. Қару, суық қару қолданады. Енді бұл дәл бүгінгі уақытта жоқ деп айтпаймын. Көп жағдайда біз білмей жатамыз, ашық көрмей жатамыз, бірақ астыртын осындай тірліктер меніңше мектеп жасындағы бозбалалардың арасында қолданыста болуы әбден ықтимал. Осының себептері, олар басқаша жолмен қорған алмай ма? Не мақсатта мысалға суық қаруға жүгінеді? Заң бар. Әлде біз білмейтін шығармыз, осы жаңағы ауладағы көше заңы астыртын әлі де жүріп жатқан шығар. Қиын балаларға осы этаптағы балалардың барлығын жатқызуға болады. Негізі топтасып, балалар жиналады, өздерінің энергетикалары жақын. Мысалға өзіңіз ойлап қараңызшы, ажырасқан әйел азаматтар өздері бірге топтаса де, ішімдік ішетін азаматтар өздері бөлек топтаса де, тағы да эмоциональный, мысалы интеллектісі жоғары адамдар өздерінше бөлек топтаса. Олар сонда бір-бірінен не күтеді, қолдау күте ма сонда? Ортақ тақырыптар болғасын? Бір-бірін тілін табады, дей жан дүниесін түсіне алады деген сөзді. Ешкім кемсітпейді. Бір-бірін, аха. Бір-бірімен тіл табыса алады. Мектептегі балалар қазіргі таңда енді ол кезде баланың эмоциясына, сезімдеріне көп мән бермеген ғой. Күйбен тіршілікпенен әркім ата-анасы барлар тіршілігін жасайды, ата-анасы жоқтар өздері көшеден, қоғамнан алған тәрбиені өздеріне сіңіреді, сол бағытта өсіп кете береді. Ал қазіргі таңда барлығы бізде доступны, барлығы бар білім дамыватыр, ата-аналардың өздерін, өздері ең бірінші қазір ондай жақсы бала тәрбиелеп шығу үшін өздерін өздері бірінші дамыту керек. Одан кейін бар балаңызға сіз тәрбие бере алатын қақыңыз бар. Ал өзіңізді дамытпай жатып, сіз балаңызды жақсы бала, идеальный бала шығарамын деп ол мүмкін емес. Ең бірінші қазір айту, эмоционал интеллектпенен тәрбиеленген балалар, интеллигентный адамдар қайдан шығады, сезімдеріне, баланың құлауына, ашулануына, күлуіне, жылауына, бүкіліне мән беретін ата-аналар баламен сөйлесу арқылы, алдын ала дайындау арқылы, солай баланы қалайтады, эмоционал интеллектісі жоғары балалар тәрбиелеп шығады. Осы дәл осы фильмдегі мұғалімнің бейнесі қалай? Сіздің көзқарасыңызда өйткені отбасы-отбасы, енді қоғамдық орта, мектепте бір өзінше бір орта ғой, балалардың тәрбиелеуіне ықпал жасайтын. Әсіресе ондағы ұстаздардың дүниетанымы, ұстанымдары балаларға көп ықпал жасайды. Көбіне түсінбей жатады балаларды, мұғалімдердің өзі. Мұғалім әртүрлі. Біліміменен тәрбие береді ғой, кейбіреуі жан дүниесін түсініп, сол баланың қиындығымен, несіменен сабақтан алып қалып, кемсіппей, солай бір жолдар көрсетіп жатады. Кейбір мұғалімдер енді білімі жетіспегендіктен көп кейбір не шашып қойып жататын өкінішті жағдайлар болып жатады. Балалардың көзінше кемсітіп жаңағы баланы, білместігін бетіне басып деген сияқты. Фильмдегі мұғалім қандай, дәл осы фильмдегі? Өйткені бұнда да бір қызық көріністер барда назар аударатын. Айдардың өзінің жаңағы кластастарының көзінше ұстауы, мұғалімге деген қарым қатынасы, мұғаліммен конфликті ашуланады ғой өйткені. Адамды
бір қалай айтады, әлсіз жерін ұстап бетіне басқан кезде адамның егасы көтеріледі. Сол кезде ол бала, мысалы, дамып келе жатырған бала ғой. Переходной возраст деп айтама, переходной өтпелі кезең. Аха, өтпелі кезеңдерде жаңағы баланың гормондары ауытқып тұрады. Сол кезде ол ашуын жаңағы мұғалімнен алуы мүмкін. Оларға барлық бәрі бір болып кетуі мүмкін де балаларға. Бұл жерде сол айдардың бәрібір осындай бір мінезін көреміз де. Өйткені сабақтың үстінде өзінің қалауымен айналысу, әдепсіз нәрселерге жаңағыдай еркін, өзін еркін, тым еркін ұстауы. Енді қазақ киносында, Сәкен, жасөспірімдердің осы тақырыбына арналған фильмдер бізде өте көп емес. Осы балконнан кейін, дәл осы балконның меніңше көтеріп отырған мәселесі, тақырыбы, идеясы, осы кейінгі уақытта түсірілген Асланның сабақтарында бір жалғасын тапқан сияқты, иә? Дәл осы фильммен қандай да бір ұқсастықтары бақылап көріп отырып, не нәрсені аңғардың? Қалықовтың мақсаты, мен ойлаймын, балкондағы сол Қалықбек Қалықовтың мақсаты болған, негізі кинода өзін ностальгиясын көрсету. Байгазин көрсеткен кезде Уроки гармонияда ол сол заманды мүмкін өте жек көреді. Я, біз соны байқаймыз. Өте былай жаман түрде көрсетеді. Ашық түрде көрсетеді. Мысалы басқаша. Қатаңырақ, қатыгез, нағыз, я. Бұл жерде басқа, балкондық басқа. Балкондық сәл Қалықовтың мақсаты сәл бір Алматыны көрсету, сол кезді көрсету. Мысалы, Қалықовтың көрсетуін мен салыстыралам, тура Шакен Айманов Тахиялы періштегі кинон басында өте әдемі көрсетеді ғой Алматыны. Ол 60-шы жылдары, я, Алматы 60-шы жылдары. Ол еске алады сол заманды, сол Бродвейді, я, сол район Брод деп айтады ол кинода, я, сол Бродты айтады. Төбелесті көрсеткен кезде бір әділеттікті көрсетеді. Бірақ бір жері бар, сол айдарды жабылып орады жігіттер. Бірақ сәл қарсымын өз басым соған. Біздің кезімізде мысалы көше заңы болған кезде сәл қатал болған, бізде тек жекпе-жекке шығатын бірге бір. Біреу құласа да басқалар жабылып ұрмайтын. Бұл жерде Қалықбек Салықов, білмеймін, неғып сөйтіп көрсетеді, ол мүмкін сондай болған шығар. Бірақ ол жерде андай шынжырлармен шығады, таяқтармен шығады. Бірақ бәрі бір қорқынышты емес. Сәл басқаша былай қарайсың, сол жақтан мысалы салыстыруға болады мен. Енді фильмнің финалында біз финал керемет. Өте жақсы бір көрініс бар. Жасөспірімдердің жаңағы үлкен ауқымды жаңағы бір мақсатқа жүгіріп келе жатқан көріністі көреміз ғой, иә? Бірінің артынан бірі. Туннель, жол, Сталиннің портретін көреміз. Сонда көп нүкте қойылып қалады. Бұл немен аяқталды? Әлде осы фильмнің басындағы бас жарақатының жаңағы МРТ-нің несін көреміз ғой? Операция үстелін, сонымен қандай да бір байланысы бар ма екен? Негізі бұл финал режиссерға өте қиын болған. Соны мен білемін да, негізі Салықов ол финалды өте ұзақ ойланып жүрген. Финал ең маңызды болған. Бұл киноны финалда мүмкін емес. Бұл финалсыз кино. Негізі бұл хикая, бұны аяқта мүмкін емес. Бірақ Салықов қалай көрсетеді? Өте жақсы көрсеткен. Туннельге кіреді. Тура темір жол ол өмір. Туннельге кірген кезде неғып ақырында ең жас бала қалады. Ең жас бала шақырады. Жігіттер қайдасыңдар? Алдыңғы киноның басында біз көреміз. Өлімнің басында негізі жатыр, я, ол тірі қала ма, өле ме, белгісіз, я, сол адам. И аяғы да сондай. Жігіттер қайдасыңдар? Жігіттер 80-ші жылдарда ол жігіттер бар ма, жоқ па? Сұрақ сол. Бағдарламамыздан соң фильмнің көрсетілімі жүреді. Сіздерге сәтті көрсетілім тілейміз. Келесі жүздескенше аман болайық.